Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жүйесі арқылы бюджеттің бір мезгілдік шығыны 90 миллиард 600 миллион теңгеге кемді. Яғни бүгінге дейін осыншама сомаға 340 нысан салынып пайдалануға берілді. Алда құны 1 миллиард 7 триллион теңгені құрайтын 779 жобаны жүзеге асыруға дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Екі жақты әріптестік әдісімен бұрын балабақшалар мен емханалар ашуға көптеп көңіл бөлінетін. Енді медициналық жабдықтарға қызмет көрсету, жөндеу, сервистік орталық, су тазартқыш ғимараттарын салу үшін келісімдер жасалуда. Сонда оқушыларды тамақтандыру бойынша да кешенді шешімдер қабылданған. Жалпы әріптестік жүйесі мемлекет қаржысын үнемдеуге мүдделі. Студенттерге арналған 75 мың орындық жатақхананы салудың да түрлі тиімді жолы қарастырылуда. Құрылыспен сала беретін болсақ, ол көптеген қаражат қажет ететін мемлекеттен. Көптеген уақытты қажет етеді. Сондықтан біз дайын нәрсені қолданып, соны осы мемлекетпен жекеменшік әріптестік тетігін пайдаланып, осы жатақханаларды жасауға көбейтуге шақырдық.